Облысымыздағы мемлекеттік қызмет мектебі 9-шы маусымын ашық деп жариялады. Аталмыш орталықта жоғарғы оқу орындарының 3-ші, 4-ші курс студенттері білімін шыңдап келді. Онда олар мемлекеттік қызметкердің әдебі мен имиджі және тұлғалық, кәсіби құзыреттіліктерін жетілдіру туралы оқу тәжірибесінен өтті. Қарапайым халық үшін жұмыс жасауға бүгінгі күні жастар арасында құлшыныс артып келе жатыр. Әйгерім Сатубалдинова 21 жаста. Бүгінгі таңда Қарағанды мемлекеттік университетіндегі заң факультетінің 3-ші курс студенті. Аталмыш қызметке өткен жылдан бері қызығушылық танытып, осы салаға келуге бет бұрыпты. Талап бойынша тестілеу мен эссе жазудан сүрінбей өтіп, мемлекеттік қызмет мектебіне жолдама алған. Оқу барысында көп деген мәселелерді талқылаған болатынбыз. Техника жағынан, социология жағынан, психология жағынан бізді көбінесе үлкен бір дәрежеге жеткізді. Осы оқудың барысында негізі қазіргі кездегі жастардың алатын орны ерекше. 4 ай бойы мемлекеттік қызмет мектебінде оқу тәжірибеден өткен мына 22 студент сертификатпен марапатталып, 2 ай бойы мемлекеттік органдарда тағылымдамадан өтуге жолдама алды. Содан кейін әр студентке Қарағанды жастар мемлекеттік қызмет мектебін тәмамдаған туралы диплом беріледі. 234 жаңағы балалар оқып шығып, оның 74-і бүгінгі таңда мемлекеттік қызметте жұмыс істеуде. Бұл білесіздер, елбасымыздың осы мемлекеттік қызметті жастар арасында насихаттау бойынша атқарылып жатқан шаруа. Оған облыстық бюджеттен 1 миллион теңге қаржы бөлінді. Сондай-ақ осынау іс-шара барысында мемлекеттік қызметкерлер арасында жас дарын байқауын өткізу жоспарлануда. Аталмыш конкурс биыл 2-ші рет ұйымдастырмақ. Анар Қанатқызы, Олжас Қаппас, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.